Армағайын, бүгінгі бағдарламамыз Аққулы ауданындағы аты затына сай ауыл Малыбай жайлы болмақ. Көлдері толқып, ойымен қырық құлпырған, етек жеңін кенге жая қоныстанған ауылдың тіршілігі бақуатты. Қазы Қазантай Малыбай ауылдарының басы біріккен елде мыңнан аса халық өмір сүріп жатыр. Аудан орталығынан солтүстік шығысқа қарай 41 километрдей жерде Малыбай көлінің солтүстігінде орналасқан елді мекенге апарар 48 шақырымдық жол жөнделу үстінде екен. Аудандық маңызы бар Аққулы Майқарағай жолының тақтайдай болуын біз ғана емес, әкелеріміз де армандап кеткен еді деп әзілдеді бізді қарсалған ауыл әкімі Асқарбек Рашитұлы. 1978 жылы аудандық мал бордақылау бірлестігінің орталығы болып құрылған ауылдың арғы тарихы тереңде аңыздармен астасып жатыр. 1783 жылы осы жақта Керейдің батыры Малыбай деген азамат қоныс аударған екен, өте бай болған, ауқатты адам болған, малы көп болған. Соған мынау малды суару үшін құдық қазған. Құдық қазғанда нүкердерімен, енді көмекшілерімен бірге қазған кезде анау құдықтың су шықпағаннан кейін өзі ішіне кіріп найзасымен сол құдықтың ортасын тескен дейді. Сол кезде сол жер астындағы көлдің көзіне тиіп содан осы көл пайда болды. Сол көлдің жағалауында орналасқаннан кейін енді ондай үлкен бабамыз тұлғамыз болғаннан кейін осы Малыбай ауылының атауы содан тарап осы жерде сол Малыбай ауылы пайда болды. Ауылдың тыныс тіршілігімен танысуды біз таңғы 5-те тұрғындардың сиырын сауып, малын өріске айдайтын уақыттан бастадық. Өрісі отты Малыбай жері төрт түлікті өсіруге ыңғайлы. Сондықтан да болар, соңғы 7 жылда малыбайлықтар мал өсіруден ауданда еш ауылға дес бермей, алдыңғы орында келеді. Халық 6000-ға жуық қара мал, 7900 жылқы, 9000-дай ұсақ мал бағып отыр. Қазір осы ауылда Малыбай ауылында 100 үй. Қазы ауылында 110 үй, Қазынтай ауылында 52 үй бар. Бос үйдеріміз жоқ, барлығында 100% халқымыз тұрып атыр. Екі ауылда орталықтандырған су құбыры бар. Ал енді Қазынтай ауылында биылғы осы 2020 жылында осы 1-2 айдың ішінде КБМ-ді салып үлгереміз. Малыбайда Қытайдан ата мекеніне оралған 25 отбасы өмір сүріп жатыр. Алдағы уақытта тағы 4 жанұя келеді деп күтілуде. Бәрі де ішкі көші-қон бағдарламасы бойынша Талдықорған өңірінен қоныс аударған қандастарымыз. Оңтүстіктен келген қандастарымыздың бірі Долан Айтқали 2010 жылы Қытайдан Алматы облысына қоныс аударған азамат 8 жылдан соң малыбайлық болған. 2,5 миллион кредит алдық, оған мал алдық. Сосын өзіміздің ақшаларды қосып біраз мал жинап алдық қазір. Құдай шүкір жақсы, 4 бала бар. Айтқалидің 4 баласының кенжесі Малыбайда дүниеге келіпті. Құтты жерде отбасы мүшелерінің саны ғана емес, қорадағы малдың да басы көбеюде. Мамандығы мұнайшы жігіт, Қытайда орманшы болып жұмыс істесе, атамекенге оралған соң қанында бар қабілет мал өсіруге бел байлап отыр. Аулаға көкөніс егіп, отбасымен оның күтімімен айналысады. Оңтүстіктен қоныс аударып келген жандардың тағы бірі тігінші Гүлшира Закирхан. Тігіншілікпен айналысып, мектепте технология пәнінен сабақ береді. Балаларға үйретем, туыс туғандарға тігіп берем. Құрақ көрпе, жаңағы қазақтың ойы көрпелерін, түйіс күйгіз, негізінен киімдерді тіген балаларға, школьный формалар. Сәукеле деп аталатын мына тігін машинкасын Гүлшира Қытайдан алғызған. Артықшылығы өрнекті қолмен тіккенде етіп салатынында. Зуылдаған машинка тігіншінің ісін анағұрлым жылдамдатқан. Бұрын апталап тігетін заттарды қазір бірнеше сағатта аяқтаймын дейді Гүлшира. Мынау жаңағы машинамен тігілген жаңағы сәукеле машинасымен. Бізге істе қазақтың ойы. Ал бейне бір қылқалам туындысы тәрізді мына картиналарда шебердің қолынан шыққан. Но қазақтың кестесі кануа деп аталады. Қолмен тігесің, инемен санап, әртүрлі түсті жіптермен.
Тігінші алдағы уақытта мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алып, ісін дөңгелетпек. Айта кету керек, тарихтың түрлі тарғыл жолдары мен зұлматтардың салдарынан ата жұртынан қоныс аударуға мәжбүр болған. Енді ғана тарихи отанына оралып жатқан қандастарымызды бауырға басу кейде кемшін түсіп жататына жасырын емес. Бұл тұрғыда ауыл әкімі Асқар Рашитұлының азаматтығы мен өз ісіне адалдығына тәнті болдық. Әкім бол, халқыңа жақын бол деген ұстанымдағы азамат Қытайдан оралған отандастарымыздың әрқайсысына ерекше көңіл бөледі. Олардың әрбіреуінің тыныс-тіршілігін жіті біледі. Қандастарымыздың тұрмысының оңалуына мүдделі. Құжат рәсімдеу, несие, мемлекеттік көмек алу тәрізді істердің әрқайсын жетектеп жүріп атқарған екен. Асқар Рашитұлының осындай қамқорлығына риза болған ауылдастары оны әкім аға дейді, айтқан не кетпейді. Өңіріміздің қанша ауылын аралап жүрсек те, халықтың әкімге деген дәл мұндай шынайы сыйластығын алғаш көрдік. Бұл ауылда әкім ағасына жақын тағы бір бала бар. Ол биыл мектеп бітіріп жатқан бала Самғар Бақытбек. Қытай мемлекетінде тұрғанда үш ағайындының ортасында жалғыз ер бала. Енді оны Қытай мемлекеті өз тарапынан бұның қазақ деген ұлтын атын шығартқызбай, Қытайдың баласы ретінде жазып, болашақта үлкен үміт күткен бала екен. Ана зимний вид спорта, сонда скоростной спуск деген бар. Сонымен айналысқан мемлекет аралық спорт шарадарға қатысып, сонда жүлделі орындарға ие болған бала. Енді соны болашақта бізді олимпийский резерв мектебіне Америкаға әкетеміз деген 14 жастағы баланы келесіде 37 жасына келгенше дейін ана спорт түріне зейнеткерлікке шығады ғой, енді жасы келген уақытта зейнеткерлікке шығады. Сол зейнеткерлікке шыққанша дейін бұл баламен қарым-қатынасты үзесіндер. Сол әке-шешесі баланы енді жібермейміз деген үмітпен осында Қазақстанға алып келді. Қазақстанға алып келгенде сол менімен жолыққаннан кейін осында осы Малбай ауылына көшіріп алдық. Көзінде оты бар Самғардың арманы асқақ. Спортпен өзі ғана шұғылданып қоймай, ауылдың балаларын да шымыр болуға баулиды. 10 жыл Қытай тілінде оқыса да, Малыбайға келген соң зерек бала 2 жыл ішінде қазақ тілінің грамматикасын меңгеріп алған. Мен әзір Қазақстан тарихын жақтыртып оқыдым. Ол өйткені өзімнің тарихым болды. Сол Қытайда жүрген кезінде ол сол қытайлардың тарихын оқып дегендей. Қазақстанға келген соң қазақтардың тарихын біліп, солай жақсы болып қалдым қазір. Заңғар Абай шығармаларын жақсы көреді, ал спорттың тау шаңғысының оның өмірінде алатын орны ерекше. Спорт саласында жетістікке жетіп, көк туды желбіретуді армандайтын бала Мырзашоқыны көруді аңсайды. Өзінің арманын әкім ағасына айтып, қолқа салып жүрген көрінеді. Ата-анасы қарапайым шару адамдары. Өкінішке қарай Павлодарда спорттың бұл түрі бойынша оқу жоқ, ал Алматыға баруға қол қысқа. Дегенмен талапты жастың бағашылып, тілегіне жетер күн алда деп сенеміз. Ал бұл Малыбайлық 86 жас өрен білім алып жатқан мектеп. 1982 жылы ашылған оқу ордасы аудандағы алдыңғы қатарлы мектептер санатында. Былтырғы оқу жылында 2019 жылы мектебіміздің жас маманы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша келген биология пәнінің мұғалімі Айгожин Айтмұханбек Болатұлы облыс деңгейінде жыл мұғалімі атағына ие болды. Және де қазіргі уақытта мектебімізде ағымдағы жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Биылғы жылы үлгідегі әжетханалар құрылып жатыр. Бұл кабинет жабдықталған кабинет. 2012 жылы бұл кабинетті жабдықтаған. Бұл жерде арнайы химия пәніне қолданылатын құрылғылар бар, интербелсенді тақта бар, компьютер бар. Және де бұл жерде мен көріп тұрғандарыңыздай химия пәнінен зертхана бар. Оқушылардың сабақ оқуына үлкен жағдай жасап отыр бұл кабинет. Айта кетерлігі, бұл мектептен шыққан түлектердің ішінде 7 полковник бар. Оның екеуі ағайынды Айчан мен Бауыржан Ибрагимовтер авиация саласының сынаушы ұшқыштары. Сондай-ақ бүгінгі эстрада әншілері Роза Мұқатаева мен Манарбек Жұматаев та осы оқу ордасының түлектері. Жалпы Малыбай ауылы малға ғана емес, таланттарға да бай. Қонақжайлық пен бауырмалдылық халқының қанына сіңген қасиет.
Бірлігі жарасқан ауылдың балалары да болашағын туған жермен байланыстырады. Солардың бірі ауылдың амбулаториясында еңбек етіп жатқан Гүлзада Бейсенбай. 2 жыл жұмыс істеп жатырмын. Өзім мамандығым медсестра болып келеді. Осы өзіме жұмыс ұнайды. Болашақта жоғарғы оқу орнына түскім келеді. Осы жылы өз нелерімді, документтерімді барлығын тапсырдым. Болашақта дәрігер болып, осы ауылға келгім келеді. Ауылдың дәрігерлік амбулаториясында Гүлзададан басқа тағы 2 медбике мен фельдшер бар. Сырқаттанып келетін ауыл тұрғындарына ем-дом жасап, екпе ине салу процедуралары осы жерде жасалады. Әр сала бойынша Кітапқабай ауыл кітапханасының да есігі оқимын деген адам үшін айқара ашық. Біздің кітапханада кітап қоры 8019 кітап. Мерзімді басымдар бар. 23 экземпляр. Оқырман саны бізде 419, 64 бала келет мында, реферат жазат. Кітапхана жанында ортақ қызығушылығы бар адамдардың клубы жұмыс істеп тұр. Ауыл келіншектері жиналып, бір-біріне білген өнер машықтарын үйрететін кішігірім ұйымның жұмысы қызық. Әр мереке сайын со дайындыққа дайындаламыз енді. Наурыз мерекесі болсын, 9 май міне ұлы жеңіс күніне. Онлайн концерттер бердік. Қол өнермен со келгендерге үйретуге тырсам. Курчокпен, сыммен, ою өрнектермен самал үйретеді. Айжан Оспанова кітапхананың 2019 жылғы үздік оқырманы болды. Жалпы ол ауылдың белсенді тұрғыны. Кішкене кезінде көркем гимнастикамен айналысып, алған жарақатына байланысты спорттан кеткенмен денені шынықтырудан қол үзген жоқ. Аэробикамен айналысады, жүгіреді. Шығыршық айналдырады. Жалпы Малыбай ауылының тұрғындары еңбекқор, қанағатшыл жандар дейді ауыл әкімі. Бұл ауылдық округтің өзі ежелгі деген келе жатқан салты, дәстүрі деп мақтанышпен айта аламыз. Үлкенді өте қатты сыйлайды. Және де мына бір-бірімен қарым-қатынас, ағайыншылық қатты дамыған. Бір-біріне ұйымшыл, кішіпейіл сондай адамдар. Ұйымшылығымыз мақтанышпен айтуға болады. Әлемдік деңгейде халықты азық түлікпен қамту өзекті мәселеге айнала бастаған қазіргі кезеңде мал байлықтар сапалы әрі экологиялық таза ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруге баса маңыз беріп отыр. Үлкен жоба Лебяжинский водопровод. Егер де қосатын болса, онда біздің ауылды округіне тиесілі 3200 гектар суармалы жер қосылады. Сахарны, свекла өсіруге, одан кейін әлгі картоп өсіруге, одан кейін малдың суармалы азықтарын өсіруге үлкен сеп болады. Және бір үлкен бір серпіліс береді деп ойлаймын. Күлімдеген күн ұясынан әлдеқашан көтеріліп кеткен кезде біз ауылдан шығып, Малыбай іргесінде жатқан Қызылтұз көліне жол тарттық. Күн көзінен төгілген жылулық пен кең атырап нұрланып тұр. Ежелден емдік қасиетімен танымал Қызылтұз көлі күннің сәулесімен біресе қызғылт, бірде күлгін, бірде көгілдір түске ауысып, түрлі реңк береді. Таң қалмау мүмкін емес табиғаттың бұл тамашасы өңіріміздің қасиетті орындары тізіміне енбеген екен. Көлдің жағасында кәсібін енді бастап жатқан Байбол жеке шаруа қожалығы еңбек етіп жатыр. Бастағанымызға 4 жыл болды. Жыл қыстаймыз, қарамал, қой. Қойды программамен алғамыз, міне кішкене бізге көмек. 100 бас салдық. Қазір міне 200-ден аса қойымыз бар. Қарамалымыз бар 30-дан аса. Жылқыдарымыз бар 30-дан аса. Қазір 5 ауамыз. Сол 5 ауғанда болашағымызда үлкен бір қымызхана ашайық дегенбіз. Осы жер бізге міне жайлы, жақсы болып тұр. Шаруашылықтың іргесінде жатқан Қызылтұзға инвестиция келіп, инфрақұрылым жасалса, ұлттық брендіміз қымыз өндірісін дамытуды армандайтын кәсіпкердің ісі өрге басары сөзсіз. Ауылдың қымғуыт тірлігімен қарбаласып жүргенде кеште таяп қалыпты. Ал біз ауылдан 25 шақырым жердегі Саян Даян шаруа қожалығына ат басын бұрдық. Ежелден ірі Қарағабай Малыбай ауылында 33 шаруа қожалығы бар. Солардың бірі 4 түлігін сайлап, малын жайлап отырған Саян шаруа қожалығы. Алма піс аузыма түптеп көлеңкелеп жатпайтын Мүбәрәковтер отбасы өз шаруашылығын 2 сиыр 3 жылқыдан бастаған. Ал бүгінде олардың ірі қара мал басы 300-ге жетсе,
жылқысы 200-ден асты. Малыбай көлінің жағасында орналасқан бұл шаруашылық кеңес кезінде пионер лагері болған екен. Ерсултан атты бұл жігіттің әкесі осы аймақта қорықшы болып жұмыс істеген. Қызмет ете жүріп, қолындағы аз малын өсіре берген олар кейін осындай ірі шаруашылыққа айналған. Здесь было вот строение, одно строение и вот второе строение. Ол кезде мына екі қора ғана болатын. Біз осы қораларда мал ұстадық. Әкеміз ақырында өсіре отырып дамытты. Кейін ағам Даян екеуміз бәрін өз қолымызға алдық. И потихоньку отец развивался. После чего вот мы сейчас с братом, с Даяном взяли все в руки свои. Жас келсе іске дегендей ағайынды Даян мен Ерсултан Мүбәрәковтардың іске кірісуімен шаруашылық қарқын ала бастады. Мал басы 80-нен 500-ге жеткен. Мемлекеттік бағдарламалардың игілігін көріп отырған шаруашылыққа биыл 484 миллион теңге инвестиция құйылады. Мы в том году построили. Былтыр біз өз қаражатымызға бір мал шаруашылығы кешенін салдық. Оның аумағы 450 шаршы метр. 100 метр болатын қалқасы, төлдету бөлмесі мен астық қоймасы бар. Бір жағында бұрын ескі қора болатын. Биыл оны жаңартып басқасын салдық. Жаңа дәліз жасадық. Қазір тек вакцинациялау мен мал союға арналған бекіткішті орнатуға қалды. Мұнда мал шаруашылығының екінші комплексін салуға дайындалып жатырмыз. Бұл 1090 шаршы метрлік база болады. 109 метрлік іргетасы қаланып қойды. Мұнда желден қорғайтын 110 метр қалқа қоямыз. Алдағы уақытта жоспарларымыз іске асып, малымыз көбейген кезде оларды осы екі мал шаруашылығы кешенінде ұстайтын боламыз. Біздің шаруашылықтағы ең басты проблемалардың бірі электр қуаты. Осы жылы мемлекеттік қолдау бойынша күн батареяларына субсидия алдық. Әзірге сол күн батареяларын пайдаланып отырмыз. Биылғы жылы электр беру желісінің құрылысына жоба әзірленіп, бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша 3 шақырым желіге 20 миллион теңге қаражат алдық. Облыс басшылығы бізге осы қаражатты бөлді. Биылғы жылы конкурс ойнатылып, электр энергиясын созуға уәде берді. Алтағы 3 шақырымды өз есебімізден өткізуге дайынбыз. Болашақта электр энергиясы тартылған кезде біз сүт өндірісі бағытын дамыту туралы ойымызды іске асырамыз. Сүтті етті болып келетін симментал тұқымды сиырларда өсіру жоспарда бар. Есть планы завести коров породы симментал, мясо-молочного направления и потихоньку развиваться. Осы арқылы шаруашылық адамдардың екі қолына бір жұмыс тауып беріп отыр. Биыл 4 жаңа жұмыс орнын ашса, электр беру желісінің құрылысы аяқталған соң, тағы 11 адамды жұмысқа алуды жоспарлап отыр. Былтыр біз агрокредиттік корпорациясы тамыр несиелік серіктестік арқылы 105 миллион теңге көлемінде несиеге қол жеткізіп, Ақмола облысының Фудс СК операторларынан асыл тұқымды бұқалар сатып алдық. Олар Татарстаннан 168 бас мал алып келді. Бізде қазіргі таңда барлығы 300-ге жуық аналық мал басы бар. Әкелінген мал таза тұқымды Герефорд. Биылғы жылы біз бірінші санаттағы 6 лет рекорд бұқаларын Ақмола облысынан алып келдік. Сонымен қатар жергілікті қайрас шаруа қожалығынан 4 бұқа сатып алдық. Бір бұқаның құны шамамен 800 мың. Стоимость одного быка СТО свободная, где-то около 800 тысяч один бык стоит. Біз Саян Даян шаруашылығымен танысып болғанда күн жылжып батыстағы ұясына енді. Ежелден мал мен табиғаттың жай күйіне қаныққан ұлттың ұрпағы екендігіміз анық. Ал 20-дан енді асқан жастардың ауылды көркейтуге бел шеше кірісіп, шаруашылыққа қызығушылық танытқаны Малыбайдың малы мыңғырып, экономикасы мен әлеуеті арта түсеріне сенім ұялатады. Жерім ауылы, шабытымның асқары самғаушы едің.